Ақтаудағы 31-б шағын аудан өрнек тұрғыны кешенінің тұрғындары қызмет көрсетуші компания жұмысына наразы. Пәтер иелері кооперативтің жұмысына көңілі толмайтынын жеткізіп, арнамызға шағымданды. Айтуларынша, мекеме өкілдері жұмысына салғырт қарап жүктелген міндеттерін дұрыс атқармайды. Тараптарды тыңдап қайтқан Абзал Ақиқаттың бейне материалында. 7 жыл бұрын пайдалануға берілген мұна үйде күрмеу шешілмеген мәселе көп. Шаруа шаш етектен болса да, кооперативтің тындырып отырған жұмысы жоқ дейді тұрғындар. Айтуларынша, үй қолданысқа өткелі жөндеу көрмеген. Ауызсу қысымның жоқтығынан жоғары көтерілмейді. Ал пәтер иелері бұл мәселені шешпек болып, арнайы сорғы сатып алған. Алайда нәтижесіз. Бұл жерде тұрғанда 2019-дан бері тұрып келе жатырмын. 2019-дан бері мен бұл жерден ремонт көрген жоқпын. Әрлеу мына үйлерді жөндеу, даже ең кішісі мына электроэнергияға лампочка келіп қойылған жоқ подъезге. Сосын подъездеріміздің төбесі түсіп жатыр. Ол екінші, үшінші, бізде 5-ші этажға су жетпейді. Су мысалы жарты сағат келсе, 2 сағат жоқ. Енді соның бәрін жөндеу үшін біз Чапканов Дәуіт мырзаға барсақ, ЖЭК-ке, оксиден толыққанды нәтиже шығара алмадық. Ал пәтер иелері кооперативінің басшысы көктемде тұрғын үй кешеніне жөндеу жұмыстары жүргізілетінін жеткізді. Сондай ақ қордаланған мәселелерді тұрғындармен бірлесіп шешетінін айтты. Қазіргі уақытта 5-ші қабатқа, 4-ші қабатқа су барып тұр. Бірақ та енді жаңа жиналыстың қорытындысы бойынша тұрғындардың айтуы бойынша кешке таман судың қысымы төмендеп кетеді. Ол мәселе бойынша біз Каспий жылу суарнасыға хатпен шығамыз, аяқпен барамыз, сол мәселені шешуге жұмыстанамыз. Тұрғындар жиналыста біраз мәселе көтерді, соның ішінде подъездің жаңарту, тазалау, ремонттың мәселесі. Оған жауабым амашылық болса, осы қыстың сезоны бітіп, сәуір айында 6 подъезге де ремонт жасауға біз дайын боламыз. Кооператив басшысы атқарылатын жұмыстар легін тізбектеп, алдағы уақытта жасалуына уәде берді. Ал тұрғындар болса, әзірге қызмет көрсетуші компания басшысы берген уәденің орындалуын күте тұруға тура келеді. Абзал Айхат, Амангелді Тұрахмет, Дидар.